Амансыздар, құрметті өнерсүйер қауым. Сіздермен мен Бәйімбет Құбайдолла. Бүгінгі сабағымызда біз Молғаждар Әубәкіровтың өрнек күйін үйренеміз. Ең алдымен бұл күйді сіздерге орындап берейін. Бұл өрнек күй. Енді сіздермен бұл күйді сандық жүйемен дұрыстап басынан аяғына дейін өтейік. Сіздерге түсінікті болу үшін мен бұл күйді кішігірім 6 бөлікке бөлген болатын. Кішігірім 6 бөлікке бөлдім. Ең бірінші бөлімін сіздермен қарайық. Экранда сандар берілген. Сол сандарға қарап, менің қолыма қарап, сіздер өздеріңіз қайталап отырып, домбыраларыңызды алып, ойнап отырыңыздар. Олай болса кеттік. Ең бірінші бізде 2 ішектеді 0 деп тұр. Төмен қағыз. Келесі бас бармақпен 5-ші пернені бастайды. Астыңғы ішек 0 деп тұр, ашық демек. Жоғары қағыз. Дәл осынысын қайталаймыз. Міне, бұл біздің бірінші такт. Бірге қайталап өтейік. Бәрекелді. Келесі екінші такт. 2 үлеске тең ұзақтық. Демек, 1-ге деп созып тұрамыз. 2 ішекті ашық. 1-ге. Ары қарай. Бірінші тактан сияқты. 2-ге. Енді осының барлығын 2 такты қосып сіздермен санайық. 1-ге, 2-ге, 1-ге, 2-ге. Әрі қарай 3-ші, 4-ші такт, бірінші, екінші тактың дәлме-дәл көшірмесі. Демек 3-ші, 4-ші такт басындағы 2 такт сияқты айна қатес. Дәл соны қайталаймыз. 1-ге, 2-ге, 1-ге, 2-ге. Міне, бұл бізде бірінші бөлім. Сіздерге тағы да бірінші бөлімді ойнап берейін. Міне, бұл бізде бірінші бөлім. Келесі екінші бөлім. Бас бармақпен 5-ші пернені басамыз. Ал астыңғы ішекте 4-ші пернені басамыз. 5-ші перне бас бармақпен үстіңгі ішекте сіздер көп тұрғандарыңыздай 1, 2, 3 такт сталынып тұрады. Жібермейміз. Кеттік енді ойнаймыз. Астыңғы ішекте 4-ші, 5-ші, 4-ші, 5-ші перне. 4, 5, 4, 5. Келесі такт. Екінші бөлімнің келесі екінші такты. 7-ші пернені басамыз. 2 үлес.
бірге, ары қарай жетінші перне, сосын бесінші перне. Енді екінші бөлімнің бірінші, екінші тактын қосып ойнап көрейік. Екіге, бірге, екіге. Әрі қарай үшінші такт қайталанады. Әрі қарай келесі төртінші такт. Бұл бізде үстіңгі шегі ашық, 0 деп тұр. Ал астыңғы шекте екінші перне. Екі үлеске тең, бірге, сосын екі шекті ашық. Екіге. Міне бұл екінші бөлімнің алдыңғы жартысы, бірінші жартысы. Қазір екінші бөлімнің екінші жартысын ойнаймыз. Екінші бөлімнің бірінші жартысы мен екінші бөлімнің екінші жартысының айырмашылығы бір-ақ нота. Екінші бөлімнің екінші жартысын ойнап беремін қазір. Кеттік. Сіздер де қарап отырыңыздар, бірге ойнаңыздар. Екінші бөлімдегі бізде өзгерген нота, ол мына екінші пернені екі рет ойнаймыз. Енді осы екінші бөлімді басынан аяқ сіздерге орындап берейін. Нотаның аяғында көріп тұрғандарыңыздай, бізде мынадай екі қос нүкте тұр. Міне мынау екінші бөлім біткенде қос нүкте тұр. Сіздер байқағансаңыздар, екінші бөлім басталарда да бізде сондай қос нүкте тұр. Демек, осы екі қос нүктенің ішінде тұрған ноталарды біз екі рет қайталаймыз. Демек, екінші бөлімді бір рет ойнағаннан кейін, бірден екінші бөлім басына түсіп, қайтадан екінші рет қайталап орындаймыз. Жақсы. Әрі қарай үшінші бөлім. Үшінші бөлім үстіңгі шекте көріп тұрғандарыңыздай жетінші пернені басамыз. Ал астыңғы шекте тоғызыншы перне. Келесі жетінші перне. 9, 7, сосын бірге, жетінші перне, бесінші перне. Бірге қайталайық. Бәрекелді. Әрі қарай бас бармақтың бесінші перне, астыңғы шекте жетінші перне. Кеттік. Міне бұл бізде үшінші бөлім. Тағы бір үшінші бөлімді қайталайық. Үшінші бөлімде де біз екі қос нүктенің ортасында тұр, реприза, демек екі рет қайталаймыз. Әрі қарай кеттік. Бізде төртінші бөлім. Төртінші бөлім үстіңгі шек 0 ашық, демек астыңғы шекте екінші перне. Әрі қарай үстіңгі шекте бесінші перне, астыңғы шекте төртінші перне. Бесінші перне, жетінші, 4, 7, 5, әрі қарай 7, 5, 4, үстіңгі шек ашық, астыңғы шекте екінші перне, және де үстіңгі шекте бесінші перне, астыңғы шекте ашық. Бірге, екіге. Кеттік. Осы төртінші бөлімді сіздермен бір рет ойнап шығайық тағы да.
бесінші бөлім бас бармақпен үстіңгі шекте демек 12-ші перне, астыңғы шекте де 12-ші перне. 1-ге 2-ге қағыстар төмен. 1-ге 2-ге астыңғы шекте перне өзгерді. 11-ші пернені басамыз. 1-ге 2-ге қайтадан 12-ші перне. 1-ге 2-ге және де астыңғы шекте 7-ші перне, үстіңгі шекте 0-ді. 1-ге 2-ге. Осы бөлімді тағы бір репетиция деп тұр. Демек қайталаймыз. Бәрекелді. Әрі қарай бізде бас бармақпен үстіңгі шекте 7-ші перне, астыңғы шекте 9-ші перне. Бұл бізде 6-шы бөлім. 1-ге 2-ге астыңғы шекте 7-ші перне. 1-ге 2-ге қайтадан 9-ші перне. Әрі қарай үстіңгі шекте ашық, астыңғы шекте 2-ші перне. Және де мұны да біз 2 рет қайталаймыз. Әрі қарай бізде мына 2-ші бөлімді қайталаймыз. Дәл сол ноталар, дәл сол сандар, дәл сол әуен. Әрі қарай бізде 2-ші бөлім қайталанады. Біз 2-ші бөлімді сіздермен қараған болатынбыз. Сол үшін оның керегі жоқ деп ойлаймыз. Тек қана мен сіздерге орындап берейін 2-ші бөлім. Қайталаймыз демек. Бәрекелді. Әрі қарай 3-ші бөлімді қайталаймыз. Төртінші бөлімді қайталаймыз. Реприза. Міне, осы төртінші бөлімді қайталағаннан кейін біздің өрнек күйіміз осы жерден аяқталады. Осы әр бөлікті сіздер асықпай, бірнеше рет айналдырып, бүкіл саусағын дұрыстап қарап, қағыстарын қарап, барлық пернелерді дұрыстап басып, таза дыбыспен бірнеше рет ойнап, дұрыстап жаттап, әдемілеп ойнаңыздар. Енді мен сіздерге басынан аяқ бұл күйді орындап берейін. Сіздер мына нотаға қарап отырыңыздар. Және де мен басынан аяқ сөйлемей, бүкіл репризалармен дұрыстап, басынан бастап орындап беремін.
Міне осымен өрнек күйінің талқылауы жалпы аяқталды. Дұрыстап үйде жаттап алыңыздар, дұрыс қағыстары мен әдеби дыбыстары мен келесі сабағымызда жаңадан тағы да күйлер үйренетін боламыз. Олай болса, назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Келесі кездескенше қош сау болыңыз.